Ассалаумағалейкум ардақты ағайын, эфирде әдемі бағдарлама және бүгін бізде қонақта Қазбілім Республикалық оқыту орталығының директоры Аятжан Ахметжанұлы. Бүгінгі біздің тақырыбымыз білім беру саласы ұлттық бірыңғай тестілеу төңірегінде болмақ. Кешегі елбасымыздың жастар жылын ашқан форумына тікелей эфирден көрген боларсыз. Сол жерде қазіргі өскелең ұрпақтың білім ілімге деген құлшынысы туралы айтылды. Жалпы қазіргі таңда жастарымыздың осы ізденуге деген деңгейі қалай? Жаңалыққа құштар жастар көп. Өкінішке бір жастардың бір әсіре қызылға бет бұрғыштығы басымда. Өйткені бізде әсіре қызылдың жарнамасы қатты. Бірді айтып едім, біздің мемлекеттің ең үлкен ауыру жұлдыз. Біздің халықтың ең үлкен ауыру жұлдыз. Бірақ күн мен айды ұмытып кеттік та біз. Бәрінің арманы жұлдыз болу. Ал бүкіл ақпарат құралының бағыты жұлдыздыққа тәрбиелеуде. Жұлдыздарды насихаттау, жұлдыздардың ішкені, жегені. Қазір қандай кітаптар өтімді? Жалпы ақпарат қай бағытта бұрылса, қоғам сол бағытқа бұрылады. Қазір ең өтімді кітап не? Іскерлік әдебиет қой. Бизнес жайлы әдебиет. Қазақстандағы соңғы жылдары ең көп сатылған кітаптарда бизнес жайлы әдебиет. Қазақшасы бар, орысшасы бар, анау шетелдің жазған Байәке мен Кедей әкесінен бастап, біздің өзіміздің екінші болма, күнкөрістен кет, байлыққа жет деген сияқты кітаптар біздегі ең өтімді кітаптар болды. Неге? Қоғамдағы солардың ақпараттық жарнамасы өте қатты болды да. Жұрт соған бұрылды. Егер қоғамдық ақпарат мәдениетке солай бұрылса, әдебиетке солай бұрылса, тарихқа солай бұрылса, халық бұрылады. Ақпарат қазір серке. Халық қой. Біз халыққа ренжиміз да. Ал серкеміз қай бағытта кетіп бара жатыр, шаруамыз жоқ. Біздің ең басты дүниеміз жастар жаңалыққа кім үздік болғысы келмейді, кім табысқа жеткісі келмейді. Бәрін жеткісі келеді да. Барлық қалтасының қалыңдаған. Бәрі қалайды. Сол сияқты жастар да өзі үздік болып, жастар да жарқырағысы келеді. Жастар да көп нәрсеге бет бұрғысы келеді. Бірақ жарқыраудың жолы жұлдыз болу екен деп қабылдайды да. Өйткені қоғам соны ғана жарқыратып жатыр. Жарқырап жатқан ғалым бар ма? Қазақ қоғам Асқар Жұмаділдаевтан басқа ғалым тани ма? Бізде жалғыз, оның да басты дүниесі Асқар ағамыздың көп нәрсеге белсенділігі, көп уақытта үнсіз қалмайтындығы, Асқар ағамыздың жарнамасын көтеріп та Қазақстандағы жалғыз ғалым ретінде қабылдайды. Бірақ Қазақстанда әлем мойындаған ғалым жетерлік. Ғылымда жетерлік. Мен жастар жылы дегенде бір нәрсені армандаймын. Жастар жылы болған кезде шетелдегі жас ғалымдарды Қазақстанға кеп потенциалын пайдалана аламыз ба? Мәселе осында да. Біз шетелдегі жас спортшылардан бөлек, жас әншілерден бөлек қазақ, ұлты қазақ. Жас ғалымдарды. Анау Microsoft'та істеп жүрген, Google'да істеп жүрген, Facebook'та істеп жүрген, шетелдік үлкен мұнай компанияларында істеп жүрген, шетелдік үлкен бизнес компанияларда істеп жүрген, керек болса Alibaba'да істеп жүрген жастарды, қазақ жастарын біз тарталамыз өзімізге. Осы мені ойландырады да. Арғы нәрсені айтпағанда тәуелсіздік алғаннан бергі шыққан жастарымыз. Оза шапқан. Пәндік олимпиада деген дүние бар. Пәндік олимпиададан Қазақстаннан шығып, пәндік олимпиададан неше мәрте алтын, күміс, қола қанжылаған әлемдік олимпиадада. Ол жерде коррупция жоқ. Олимпиадада алтын, күміс, қола қанжылаған жастарымыздың 95% шетелде. Соны біз әкеліп, өзіміздің потенциалымызға пайдалана аламыз ба? Соны әкеліп, жемқорлықтан ада ғылыммен шұғылданатын орта қалыптастыра аламыз ба? Міне біз егер жастар жылында осындай дүние істей алсақ,
Онда жылдың жемісті болғаны. Егер жастар жылында ешкімге пайдасы жоқ конференция, ешкімге пайдасы жоқ форум, ешкімге пайдасы жоқ концерт ұйымдастырсақ, онда біз жастар жылын кезекті кезіндегі ауыл жылы деген трагедиялардың соңын жалғастырамыз. Шын айту, біреу айту, ойбай, концерт жақсы емес па деп. Ол мезеттік та. Қазақ айтады ғой. 1 жылдығыңды ойласаң, егін сал, 10 жылдығыңды ойласаң, ағаш ек, 100 жылдығыңды ойласаң, ұрпақ тәрбиелейді дейді. Біз осы жастар жылында, жастар жылындық, 1 жылдық дүниені ойлаймыз ба? Әлдегі 10 жылдықты ойлаймыз ба? Жоқ, келесі 1 ғасырды ойлаймыз ба? Осы да. Кезінде Әлихандардың, Ахметтердің қасында қаншама жастар жүрді. Мағжандардың, Сұлтанмахмұт Торайғыровтардың сондай жас кезінде соншалық деңгейде қалыптасуы кімнің арқасы? Ахметтердің, Әлихандардың арқасында. Бере білді жастарға. Дәл осы жастар жылында жастарды өзіне тартып тәрбиелей беретін, жастардың бизнесін қолдайтын, жастардың шығарған кітаптарын, жастардың ғылым бағытында істеген тірліктерін қолдайтын үлкендер бар ма? Бизнесмендер бар ма? Мемлекеттен тысқары жастар жылына қоғам не бере алады? Дайынбыз ба? Мені ойландыратын дүние осы да. Маған кешірсін, жастар жылында Димаштың бір концерт бергені, әйтпесе жастар қазақ күресінен жастар арасында бір турнир ұйымдастырғаны, әйтпесе жастар жылы аясында бір жас ақындардың айтысын өткізгені дым қызық емес. Оның бәрі осы жастар жылында аяқталатын дүниеде. Бір спортпен бір-екі жасты әкелеріміз, ары қарай бір олимпиада чемпиондарын шығарармыз, біздегі ертең осы мені ойландыратын ғылым деп, білім деп қақсайтын мынау да. Кез келген қазақты ұстап алып, Қазақстан жайлы сұрасаң, бірінші айтатын мақтанышта қазақтың станының жер көлемі, сосын астындағы байлығы. Егер ғылым білім дамымаса, мына екеуді бізге зияннан басқа әкелері жоқ. Бос жатқан жер жау шақырады, егер алмаса. Екіншісі, ырғын байлық өзгенің көзін қызартады. Өзіңе бола алмай жатырсың. Ал бұның тізгін ұстайтын дүние жастар, ғылым, білімдегі жастар. Зерттеуге деген құштарлық. Бізге кешегі Сәтбаевтардың, кешегі Бірімжановтардың жалғасы керек та. Кешегі Марғұландардың жалғасы керек. Шүкір, бізде онсыз да кешегі Роза Балғабановалардың жалғасы бар, жетерлік. Кешегі Мұхтар Әуезовтердің жалғасы әдебиетшілер жетерлік. Мұқағалилардың жалғасы ақындар жетерлік. Бірақ бізде сол Сәтбаевтардың жалғасы бар ма? Олар қазір қайда? Немен шұғылданып жүр? Бар. Бірақ қайда екеніне жауап бере алмаймыз да. Бізге осы дүние керек. Сондықтан ғылым саласына, білім саласына жаңа ақпараттық демеу керек. Жастар ғылым, білім саласындағы жастарға жаңа ақпаратты қолдау керек. Олардың еңбектерін баспадан шығару керек, дәріптеу керек. Қазір енді көпшілігіміз білеміз, жасырын емес, өз мамандығы бойынша істемейтінін білеміз, көп жастар. Жалпы бұл мәселе неден туындайды? Енді осы мәселені қалай бір ескерген, жөнге салған дұрыс? Осы жолдар бар ма? Бұл тенденция бізде ғана емес. Әлемде 70% адам өзінің мамандығымен жұмыс істемейді. Бізде 80-90%-ға шығатын шығар. Бірақ басты мәселе өз мамандығының фанаты болып қалған 10%-ін жарқыратып алсаң, қалғанын бұру оңайда. Мұнай барлау деген мамандықта істеп табысқа жеткен бір 5-6 адамды дәріптесең, қалған мұнай мамандығында оқып жүрген адамдар өзінің мамандығынан кетпей сол салаға адал болады. Мұғалімдік мамандықта мұғалім болып, жұлдыз болып, мұғалім болып табысқа жетіп жүрген, мұғалім болып құрметті болып жүрген адамдарды көрген кезде мұғалімдік мамандықты адам тастамайды. Біз соңындағы 90%-мен емес, алдында 10%-мен айналыссақ жеткерлікті өзінің мамандығымен шұғылданып жүрген адамдармен.
Соларды дәріптеген кезде аналарды тастатпаймыз. Өзінің мамандығынан болашақ көрмегенде ғана адам екінші мамандыққа қарай бет алысып кетеді. Олардың болашағы алдындағы тұрған дәріптеушілер. Алдындағы тұрғандардың дәріптеушілер. Біз кез келген адам бір грантпен болсын түссін, жалпы мен айтам да, ол адамның қызығушылығы, әйтпесе адамның бір немесі табысқа жету жетпеуінде ғана. Сен кез келген қызықпайтын дүниеден табысқа жетсең, өзіңнің қалай қызығып соның артын қуып кеткеніңді байқамай қаласың. Ал сен қызығып бір тірлікке келген кезде тұмсықтан 2 удар жесең, кәсекке кірсең, екінші соны таңдағаныңа өкініп безіп кетесің. Сондықтан қызығушылық, сол салаға ізденіс бір ғана дүниеден туады, табысқа жету мен жетпеудің арасы. Сондықтан біз әр саладан табысқа жететіндерді насихаттай білуіміз керек. Сол кезде, мысалы, мен мұғалім ретінде айтайын, маған қаншама ұсыныс түсті, журналистикадан ұсыныс түсті, жазып аласың, жазып бізге кел деп. Бірақ мен мұғалымдықты басым кесіп тастамаймын. Өйткені маған мұғалымдық қызық, өйткені осы саламен дамыдым, осы саламен жетілдім, осы саладан табысқа жетіп жүрмін. Басқа бір салаға барып нөлден бастағым келмейді. Ал мұғалымдықты тастай алмай жүрген талай адам бар. Өйткені табысқа жете алмай жүрген. Сондықтан әр саланың табысқа жеткендерін насихаттағанда ғана төмен жақтағы сол салаға бет бұрғандар өзінің алдынан болашақ көреді. Қазір біздің білім саласындағылар, әйтпесе ғылым саласындағылар өзінің алдынан болашақ көрмейді. Сондықтан кез келген күні тастап кетуге дайын. Айкем, мына мәселені айтайықшы. Өзіңіз басқарып отырған орталық бар, білім беру орталығы. Жалпы осында келетін балалар көбінде қай пәнді көбірек таңдайды? Жалпы баланың мамандық таңдауы үшін қандай жайттарды ескерген дұрыс? Оны кім басты назарда ұстау керек? Баланың қай пән таңдауы бір ғана нәрсеге байланысты, мұғалімге байланысты. Қай пәннің мұғалімі үздік, сол пәнді таңдаушы көп бұнда. Өйткені мектептегі оқушыға солай жетеді. Бізде мынандай супер өтетін физик бар, химик бар, тарихшы бар деп. Мысалы, жетсе, сол пәнді болашақын сол пәнмен байланыстыратындар бізге ағылады. Мектепте де, мысалы, бір сыныпта сабақ беретін 10 мұғалімнің қайсысы балаға ең жанашыр, ең үздік, сол мұғалімнің пәнін таңдайтындар ең көп болады. Біздің салаға адам бармайды деп айту, сол салаға қызықтыра алмаудан, сол салаға ашып көрсетін. Бағана да балада ғой. Бір пәнді қаншалық оның сұрақтары оған жеңіл келетін болса, сол пәнге қарай бала автоматты түрде бейімделеді. Өйткені сол пәннен өзін бір мотивация алады, өйткені шығарып тұр, әрбір есебін шығарып тұр. Ал бір пәннен дым істей алмаса, бала оған сүйресең де барғысы келмейді. Сондықтан біз мектептегі әрбір пәнді сапаландыруымыз керек. Сол кезде ғана біздің бостықтар толады. Ауыл мектептері, білеміз, жасырын емес, ауыл мектептері рейтинг үшін балаларын ұлттық бірыңғай тестілеуге аз қатыстырады. Жалпы осы төңіректе бір айтайықшы, қалған балалар сонда қайда барып білімдерін жетілдіреді? Бұл жерде мектеп мұғалімдерінің, мектеп әкімшілігінің деп айтайын, мектеп әкімшілігінің толыққанды сауатсыздығы. Кешірісімен. Себебі мектеп біріншіден қазір ұлттық бірыңғай тестке жауап бермейді, заң бойынша. Жарайды, білім департаменті сұрасын нәтиже, бірақ баланың алдына ешкімнің кесекөлділігін болуға қақысы жоқ. Яғни баланың алдын ала болашағын шешуге. Шешуге ешкімнің қақысы жоқ. Барсын, өте алса өз еңбек, өте алмаса өз еңбек. Міндетті түрде мемлекеттегі 100% бала 100-ден жоғары алсын деген алу керек дейтін. Де бағанағы 120 қозы алу керек дейтін сияқты дүниеде.
Өйткені адамның жақсысы бар, жаманы бар, үздігі бар, нашары бар. Сондықтан әртүрлі деңгейдегі бала бар. Сондықтан оның бір тосып тастау мектептің әкімшілігінің толыққан сауатсыздығы, балаға жанашымаулығы. Сонымен бірге ата-ананың құқықтық сауатсыздығы. Ата-ана неге бас тарту керек өзінің баласының болашағын? Талап етсін. Ешкімнің зорлап шешім қабылдатуына қақысы жоқ. Өз құқығын талап етсін. Мен жалпы мектеп баланың болашағы ұбт-сына жауап бермейді, баланың нәтижесіне жауап бермейді деген кезде өзім шынын айту керек, еңкілдеп жыладым. Неге? Егер мұғалім оқытқан баласына жауап бермесе, дәрігер емдеген пациентіне жауап бермесе, әкім қаласына жауап бермесе, өкімет министрлігіне жауап бермесе, президент халқына жауап бермесе, оның үшін онда не үшін керек? Лауазым. Егер ешкім ешқандай нәрсеге жауап бермейтін болса, қоғам не болады? Жауап беру өр жақтағы президенттен, премьер-министрден қарапайым ең соңғы күзетшіге дейін, тазалықшыға дейін болу керек. Біз тазалықшы полын таза жумаса, жауап сұраймыз ба? Жауап сұраймыз. Онда баланың білімі төмен болса, мұғалім жауап беру керек. Ата-ана жауап беру керек. Баласы қылмыс өткізсе, ата-ана жауап беру керек. Баланың тәрбиесі бұзылса, ата-ана жауап беру керек. Білімі бұзылса, мұғалім жауап беру керек. Екі жауапкершілік. Үшінші жауапкершілік қоғам. Мен үнемі айтам. Оқушының үш жұрты бар. Ата-ана, мектеп, қоғам. Егер жігіттің үш жұрты жау болса бір-бірімен, жігіттің шаңырағы төбінде ортасына түседі. Қайын жұрты мен өз жұрты соғысып отыратын болса, екеуін бір-біріне қайрап, онда шаңырақ ортасына түседі. Дәл оқушының үш жұрты өздері сәйкеспесе, бір-бірімен жау болса, онда оқушының тағдыры күл болады. Сондықтан міндетті түрде жауап беру керек. Ең алдында немен? Ар алдында. Мен арымның алдында оқытқан балама жауап берем. Өйткені неге? Мен оқытқан баламнан нәпақа тауып отырмын ғой, өзім отбасымды асырап отырмын ғой. Мұғалім да солай да. Оқытқан баланы оқыту арқылы өкіметтен жалақы алып, отбасын асырап отыр ғой. Енді неге ол жалақыға жауап бермеу керек? Егер экономикалық тұрғыдан қарайтын болсақ. Қазір жұрт экономикалық тұрғыдан қарауға құмар ғой. Шыны керек, қазір біраз мектептер баланы лақтырып тастады. Бала далада қалды. Өткен жылы жаңылмасам Саян Есжан ғой деймін. Кім? Ағамның баласы ұбт-ға қалай дайындалғанын білмеймін. Вальске өлтіріп дайындалды деп. Біздің мектептер ұбт-ға қандай дайындалатынын білмеймін. Білімді қандай білетінін білмеймін. Сол мезеттік мектеп бітіру кешін, соңғы қоңыраудың концертін ұйымдастыруға дайындалуға барын салады да. Кешірсін, қоғам шоумен күллі саясат шоумен болу аздай, біздің мектеп шоумен болып барамыз. Мектеп шоу болып бара жатыр. Сабағың шоу, тәрбиең шоу. Ал қоғамнан біз идеология талап ете алмаймыз. Мектеп білім беретін орта. Бізде білімде, тәрбиеде шоумен ұранға айналып кетті. Жасасын, алға, секундтық дүниелер. Былай қарасақ, бізде ұлттық бірыңғай тестілеу мен кешенді тестілеу бір функцияны атқарады. Оларды біріктіру мәселесі қозғалған болатын. Осы мәселе туралы пікір қоссаңыз. Қосып тастау керек. Қосып тастау керек. Жалпы қазір ұлттық бірыңғай тестті өткізудің форматын әлде біз жетілдіруіміз керек. Жетілдірудің бір жолы сол екеуін қосу. Екі рет жабылу керек емес та. Сосын шын айту керек. Ұлттық тестілеудің өткізудің тәртібін
тағы біраз қатайту керек. Қоғам қатайтқанда жылайды. Күллі ақпарат құралдары ойбай бір қызды айтып тінтіпті, оңбаған. Керісінше ұбт-ның тәртібінің қатайғанына қоғам қуанатын көзқараста болу керек. Атына қуанатын көзқараста болу керек. Сол кезде ғана әділдік болады. Біз тәртіп қатайса жылайтын болдық. Кешірсін, бір мемлекеттерде тек қана погондылар ғана алады ұбт-ны. Қарапайым бір адам көрмейсің. Кәдімгі иығына мылтық асынған, белдігіне пистолет қыстырғандар мемлекеттік емтихан өткізеді. Сол мемлекеттерде содан талып қалып жатқан бала көргем жоқ. Біз қоғамның шоумен болғаны соншалық баламыз актер болып барады. Өзінің білімін жасар үшін жылап жіберуге, өтірік талақ алуға барды. Ал сенсация қуғыш әріптестеріңіз, кешіріңіз, сондай мезетті күтеді да. Өтірік талдырып, біреудің бетіне су бүркіп жіберіп, өтірік талдырып, түсіріп алып, айғай салады. ұбт-ның тәртібі қатайған кезде, барлық жерде әділетті болған кезде, ешкім жыламайды. Суицид қайдан пайда болады? Әділетсіздіктен пайда болады да. Бір сыныпта оқымайтын бала барып 126 шығады, жыл бойы оқыған бала 96 шыққан кезде өмірден түңіліп кетеді. Өйткені ана 126 тұрған баланы WhatsApp-пен алып шыққанын біледі да. Содан кейін 90 алған бала өмірден түңіліп кетеді. Егер тәртіп қатаң болса, әділетті болса, 120 алған бала ана 90-ның төмен жағында 80-де тұрса, сыныптағы кімнің қандай оқитынын білетін баланың деңгейінде болатын болса, онда ешкімде ақымақтыққа бармайды. Адамды ақымақтыққа барғызатын нәрсе өзінің білімінің дәлелденгені емес, әділетсіздіктің көрінгені. Білім саласындағы заманауи ойласпау оқушыға тізгін тартқызып жатыр да. Біз реформа жасауда, реформа бізге керек, реформаға біз сұранып тұрмыз мемлекет ретінде. Бірақ реформада біз 10-шы жасайтын тірлік пен 1-ші жасайтын тірліктерді шатастырып алдық та. 1-ші кадрдың сапасы 1-ші мектептің жарты жағдайы еді. Соны жасап алып, біз 2-3-ші дүниені ойлануымыз керек еді. Біз ана 10-ші тірлікке шауып жүрміз де қазір. Мысалы, біз Финляндияның мектебінің моделін әкеліп жатырмыз, ойбай, Кембридждің бағдарламасының моделін әкеліп жатырмыз деп жатырмыз ғой, моделін. Ал сол мектептің моделі бізде бар ма? Сол мектептің моделінің жарты жағдайы бізде бар ма? Финляндия мектебінің мұғалімі бізде бар ма? Финляндия мектебінің зертханасы бізде бар ма? Финляндия мектебінің кітапханасы бізде бар ма? Финляндия мектебінің оқулығы бізде дайын ба? Форма келді, мазмұн келген жоқ. Сондықтан бізде құрбандық сол жағынан ғана. Біз реформа жасамау керек дегенге мен қарсымын, жасау керек. Бірақ орнымен да қазақ айтады, көрпеңе қарай көсіл деп. 1-ші тірлік пен 10-ші тірлік шатастырмау керек. Қоғамның реформасының өзі ана баласы туылмай бесік сатып алып жүретін адамдар сияқты. Мәселені былай алып қаратын болсақ, осы ұлттық бірыңғай тестілеу деп жүріп, балалар өздерінің негізгі сабақтарынан қалып қоймай ма? Жалпы осы ұбт бізге не береді? Әйтпесе кезінде мысалға әкелеріміз айтатын еді, билет суырып тапсырдық қой соны деген сияқты. Жалпы қай жағынан ұттық, қай жағынан ұтылдық, осы турасында айтсаңыз. Билеттерді жауап беру толыққанды бізге келмейді. Біз қазір мемлекеттік деңгейде кешірсін жемқормыз. Егер қазір билет тартқызып емтихан алатын болса, әке көкөнің бизнестің көкөсі болады. Мен ұбт-ны бір ғана дүние үшін қолдаймын. Бізде жемқорлықты хотя бы 10-20%-ға болса да ұлттық бірыңғай тест төмендетеді. Бізге бір ғана дүние, ұбт бізге керек. Қазір мамандыққа байланысты 2 таңдау пәнін қойып жетілдірдік. Дәл осы ұлттық бірыңғай тестті және жалғасты жетілдіру керек.
өтүүнүн тәртибин өзгөртүүбүз керек. Биздин мемлекетте bir жылда ұбыт тапсыратын оқушының саны 120 мың айналасында. 120 мың оқушыға 16 облыс үш қалада тапсыра салуға жеткілікті. Яғни 14 облыстың орталығы 3 қалада ұбыт тапсыра жеткілікті. Бізге ауылдық жердегі, аудандық жердегі ұбыты керек емес. Өйткені бізде сіз ойлаңыз, 120 мыңды 14 облыс 3 қаланы қоссаңыз 17 ма? 120 мыңды 17-ге бөліңізші. 20 мыңға жетпейді ғой. Бір қалада 20 мың баланың емтихан тапсырды дым демес, 20 мың деген не? 20 мектептің баласы. Біз неғұрлым шашқан сайын жоқ соғұрлым әртүрлі жағдайлар көп кездеседі. Соғұрлым ресурс шашады. Бағана ұбыты мен КТ-нің өткізу мәселесінде ұста біз екі бөліп шашып жүрген сайын жемқорлыққа көбірек мүмкіндік аламыз. Ұбытыны құдай-ау мен таңғалам. Ұбытыны 10 күн өткізеді. 20 маусымнан бастап күнде 10 күн өткізеді. Мен түсінем, егер бізде 5 миллиард халық тұратын мемлекет болсақ. Қытайда бір жылда 21 миллион бала мемлекеттік емтихан тапсырады. 21 миллион бала. Бірақ 2-ақ күн өтеді. 2-ақ күн. Біз 120 мың баланың 10 күн бүкіл мемлекеттік деңгейде өткіземіз. Бары 120 мың. Бары 120 мың. Ойлаңыз, 21 миллион мен 120 мыңды. Бір, білмеймін, ақылыма сыймайтын дүниелер көп. Сондықтан біз ұлттық бірыңғай тесттің өткізудің жүйесін жетілдіруіміз керек. Әлі бір жетілдіруіміз керек. Жалпы ұбыты деген өзі бизнес көзіне айналып кеткен жоқ па? Әйте қалай ойлайсыз? 4 рет тапсырту бизнес. 4 рет тапсырту бизнес. 4 рет өткізуге мемлекеттен қаржы бөлінеді. 4 рет ассистент жалдауға қаржы бөлінеді. 4 рет әрбір 10 күннен сонда 40 күн ба? 40 күн интернетті тежеуге қаржы бөлінеді. Ол өткізушілердің бизнесі. Сондықтан бизнес. Қазір өзіңіз де білесіз, ұлттық бірыңғай тестілеуге дайындайтын орталықтар көп. Іздеген ата-анаға табылады. Түрлісі табылады, қалауына қарай, бағасына қарай деген сияқты. Жалпы осы ұлттық бірыңғай тестілеуге дайындау бизнес көзіне айналып кеткен жоқ па? Бағана әңгіменің басында айттым ғой. Классиктер орын босатқан кезде орнына шоумендер келді. Оған шоумендер емес, классиктер кінәлі деп. Сол сияқты, дәл осының көрінісі. Бұған орталықтардың қаптауына орталықтың меншіктің иелері емес, мектептер кінәлі. Мектеп дұрыстап білім бере алса, мектеп оқыта алса, мектеп сапа бере алса, орталықтың кімге керек? Бизнес қашанда тұтынушы бар кезде бизнес. Тұтынушы жоқ болса бизнес жоқ. Тұтынушыны кім жасап беріп отыр? Я кешірді менің мектептер. Мен жүздеген мектептің артын жауып отырмын. Олардың рейтингісін көтеріп отырмын. Маған ертең жабыла бәрі шабуылға шығатын шыға берсін. Мен берген сабаққа берген бала репетиторге бару ешкімге сын емес маған сын. Негізі мектептің баласының орталыққа жүгіріп жүруі мектепке сын. Бірақ ол сынды ойлайтын мектеп қымбат. Мен орталықтардың көбеюін бір ғана дүние үшін қуаттаймын және қолдаймын, қуанамын. Бүгінгі орталықтар болашақ жекеменшік мектептердің негізі. Жекеменшік бәсекенің негізі. Өйткені орталықтар қазір көп дүние істеп жатыр да. Мысалы, мен басқа орталықтарда ілгері болу үшін оқушыға қажетті 50-ден артық кітап шығардым. Балаларға керек, балалар пайдалансын. Мен ютубқа 70 сабақ түсіріп салдым. Ол балаларға пайдалы.
Егер бәсеке болмаса, осының бәрі істелмеуі мүмкін да. Мен орталықтардың әлі жүздеп мыңдап көбейгенін қалаймын. Сол кезде ішіндегі үздіктері қалады, топырлағаны жабылады. Егер орталықтар артпаса, ата-анада таңдау болмайды. Таңдау болсын. Сол орталықтар ертең частный мектепке айналған кезде қазіргі мектептер наннан айырылатынын ойласын. Егер шарт жағдайым жетіп, Астанадан бір мектеп ашсам, біраз мектептің баласын тартып алатын едім. Өзге ТМД елдермен салыстырғанда, болмаса мынау шет мемлекеттермен салыстырғанда, жалпы біздің қазіргі ұлттық бірыңғай тестілеудің деңгейі қай деңгейде тұр? Қай сатыда тұр? ТМД-мен салыстырсаң, шүкір. Әгер әлеммен салыстырсаң, арттамыз. Мен маған реформа керек деп отырғанымыз сол ғой. Реформа бізге әлемдік көшке ілесу үшін керек. Жаңа біз орталықтар туралы айттық мәселені. Енді барған бала, барған ата-ана орталыққа кірген кезде қандай талаптар қою керек жақсы нәтиже шығару үшін? Бір ғана критерийге байланысты таңдау керек. Орталық таңдаған кезде менің балама сабақ беретін кім деген сұрақты қою керек. Ол ұбт-мен айналысып көрген ба? Ол Назарбаев зияткерлік мектебіне дайындықпен айналысып көрген ба? Ол мектепте 30 баланың алдына сабақ беріп терлеп көрген ба? Ол басты сұрақ болу керек. 30 балаға терлеп көрген мұғалім сенің балаңа сапа бере алады. Мектептің партасын көрмеген 30 баланың алдын көрмеген мұғалім балаға сапа бере алмайды. Өкінішке орай біздегі орталықтардың 50% тегіс студент ғана сабақ беретіндер. 9 сыныптың баласы таңғы сағат 8-ден кешкі сағат 9-ға дейін 10 минут үзілісі жоқ. Анадан мектепке барады, мектептен шығып домбыраға барады, домбырадан шығып бассейнге барады, бассейннен барып шығып каратеге барады, каратеден барып қосымшадан шығып кешке биге барады. Сонымен үйге келеді. Қоғам осындай деңгейде шоумен болып кеткен. Ана бала жүзуші ма, күйші ма, каратеші ма, биші ма, әлде ғалым ба? Бәріне жазып тастаған. Шоу, менің балам күйге дайындалып жатыр, биге дайындалып жатыр, жүзіп жатыр. Ата-ана осынша деңгейдегі шоумен баланы сүйрейді. Біз балаларды, қаланың ата-аналарының балаларды физикалық тұрғыда шаршатып тастаған. Мен оны қайдан білемін? Маған келеді балалар. Менде мына 2 сағат бос осы жерге химия қойып берші деп келеді. Демалсын жандағы бала сол 2 сағатта деп жіберем. Ал елдің бәрі мен емес қой, ақша керек қой, 2 сағат қойса ақша болады, ала береді. Баласын бір болмайтын жерге апарып жаздырып тастайды. Ол орталықта кімден сабақ беретінді қызық емес та. Жаздырдым болды. Сосын баласына айтады: "Ей, мен саған жаздырып оқытып жатырмын ғой, оқысайшы." Қазақ айтады: "Бала баланың ісі шала" дейді. Балаға бүйтіп қысып оқытатын орталық ұнамайды. Ла-ла-ла оқытатын орталықтар әдемі. Шоу. Біз ойланатын дүниеге қоғамға бере алмаймыз. Одан кейін оны дәріптей алмаймыз. Facebook толған деңгейде бір ойланатын дүниені бөлісе аламыз ба? Мысалы, мен мынандай дүниеге қарадым. Мысалы, Ұлы Дала комедиясы шықты, Кейкі мерген шықты. Екеуінің ютубқа түсу мезгілі почти бір 2-3 күннің айырмасы. Ұлы Дала комедиясын қаншадан бөлісті, Кейкі мергенді қаншадан бөлісті. Осымен қарай теңгесін шығарып болады. Біз жақсы дүниені дәріптей алмаймыз да. Мысалы, жұрт ренжиді да Баян Есентаеваға. Ойбай, жастар тәрбиелеп жатыр, айтып жатыр, бүйтіп жатыр. Кітап, ойбай, Баян кітабын 5 миллионға 5 мың данамен шығарды, 50 мың данамен шығарды. Ол Баянның кінәсі емес. Ол Баянға орын босатып қойған классиктердің кінәсі да. Бос орынды әркім толтырады. Біз бүкіл ақпараттық кеңістікті босатып тастадық. Енді кім толтырмай? Жеңіл дүниеге орын беріп қойдық. Салмақ дүние бермейміз. Мысалы, мен былтыр мынандай жағдай болды. Ауылдағы балалар бізге ауылдан көп келеді. Қазірде жүр бір 40-тай бала.
әртүрлі ауылдардан. Солардың жағдайына қарап отырып, көп жағдайда мұғалім жоқтығынан таяқ жейтінін түсіндім да. Сосын осындай бір оператор жалдап, бір ай 70 сабақ түсірдім. Мұғалімдардың тест албайтын, талдап 70 сабақ түсіріп, ютубқа салып. Сол кезде көз деген тақырыпқа биологиядан лекция түсіретін, қызым айтсам көз деген тақырып түсірейік ағай, көп келеді сұрақ деп. Сосын әлгі тақырыпты қызық үшін отырып алып, көздеп, орысша іздедім, ағылшынша іздедім, қытайша іздедім ютубтан. Орысша 170 сабақ бар көзге. Ағылшынша 300 қанша сабақ бар. Қазақша бірде-бір сабақ жоқ. Мәселе. Кім көп білесің? Мемлекет бермеді емес берді. Былтыр мынандай білім министрлігі мынандай тендер берді. 2000 сабаққа тендер жариялады ютубқа. 2000 видео сабаққа. Бір орталық жеңіп алды. Енді әлгі сабақ шыққан кезде қарасам, ең ұзақ сабақ 8 минут, ең қысқа сабақ 42 секунд. 42 секунд сабақ деген сабақ бола ма жалпы? Не айтасыңдар? Қазақстан тарихының сұрағы. Қазақ хандығы қай жылы құрылды? Қазақ хандығы кей деректерде 1456, кей деректерде 1465 деп келеді. Бітті бір сұрақ. Бір сабақ бітті да. Ал мемлекет соған ақша беріп отыр. Мемлекеттің идеясы дұрыс негізі. Соны бірақ ана тендерді орындаушыда да ар жоқ. Тендерді қабылдап алушыда да ар жоқ та. Ол түпкі нәтижесін ойлап отырған жоқ. Орындалды ма болды. Екеуінікі де ананікі ақша игерілді ма болды, ананікі орындалды ма болды, екеуі бөлісіп отырды. Міне, біздің деңгейіміз, біздің құртып отырған дүние. Мен айтамын, ана 2000 сабақ шіркін маған берсе? Әр сабағын бір сағатта. Әр сабағын бір 35-40 минуттан бала жадамайтындай етіп. 2000 сабақта 5 пәнді шемішке шығып тастауға болады. 10 пән, 15 пән түсірмесің де 5 пәнді шемішке шығып тастауға. 2000 сабақ деген оңай дүние емес. Қазір қоғамда шын айту керек, жарнама нөмір бір да. Біздің мен көп нәрсеге жыным келеді. Біздің кеңестік идеологиядан көбіміз арыла алмай келе жатырмыз да. Жазушылардың ең үлкен кінәсі үкімет асырау керек дейтін идеясы. Жазушылардың да, ақындардың да кінәсі да. Үкімет жасап беру керек, үкімет асырау керек. Мен таңғаламын. Қазақстанда бір жазушыда жеке арт директор продюсерлік компания жоқ та. Бір жазушыда жоқ Қазақстанда. Жалғыз жазушыда болған, о да өмірден өтіп кетті. Қазақстанда жалғыз Рахымжан Отарбаевта болған. Өзінің пиар менеджері, арт директоры, кәдімгі кітабын шығаратын баспасы, тек Рахымжан Отарбаевпен айналысатын 4 қызметкер болған. Кетті енді ол компания жабылмады ма білмеймін. Егер дәл сондай компания Қабдеш Жұмаділдаевтардың басынан істейтін болса, Оралхандардың шығармашылығымен істейтін болса, бүкіл Қазақстанда кітап оқытып жүруге болмаса да, бір 30%, 40% адамды кітап оқытып жүруге болады да. Насихатын соншалық деңгейде насихаттап, неғысы, баяндарың өздігінен ығысып шығады да. Баянда ығысып шығады, Лайлада ығысып шығады. Енді бос кеңістік баян толтырмағанда кім толтырады? Бір жазушы өзінің кітабын шығарып насихаттала ма? Бір жазушының пиар менеджері бар ма? Жоқ. Бірақ пиар менеджері жоқ жерде ол бәрібір де сол өтімді болады да. Кока-кола мен қымыздың денсаулыққа пайдасы десең, мен сияқты химик емес, кез келген адам айтып береді. Кока-кола денсаулыққа зиян, қымыз денсаулыққа пайдалы деп. Бірақ жұрт бәрібір кока-коланы сатып ішеді да. Өйткені оның жарнамасы басым. Сондықтан жақсы дүниеге міндетті түрде жарнама керек, ақпаратты қолдау керек. Жақсы оларға айтсаң айтады біздікілер. Мен көп ақын достарым бар ғой. Фейсбукқа өлең сап тұрсаңдар десең, арзандағым келмейді. Арзандамасаң халық арзандайды, бәрібір сенің қымбат өлеңің ешкім қарамайды дейді. Жеңіл әнді тыңдайды. Жеңіл әнді тыңдайды. Аятжан мырза, мына әдемі бағдарламадағы әдемі сұхбатыңыз үшін рахмет.